Сонымен елімізде коронавирусқа қарсы екпе салудың екінші кезеңі басталды. Қос компонентті ресейлік вакцинаның алғашқы легі Ақтөбеге ақпанның бірінші жұлдызында жеткізілген болатын. Дәрілік заттың екінші құрамдас бөлігін 21 күннен кейін қабылдау қажет. Ya сондықтан бұл жолы да медицина саласының мамандары назарда екенін айттық. Ал наурыз айынан бастап өзге мамандық иелері қамтылатын болады. Ол жайында толығырақ тілшіміздің бейне материалынан білейік. Өңірде бірінші боп екпе салдырғандардың бірі Мөлдір Балжанова қалалық нөмірі 3-ші емхананың жедел жәрдем бөлімінде еңбек етеді. Жолдасы да дәрігер. Қатерлі дертпен күресте алғы шепте жүргендіктен ерлі-зайыптылар дерттен дер кезінде сақтануды жөн көріпті. Екі жағы өкпенің қабынуы бойынша жөтел, дене қызуының жоғары болуы, әлсіздік бұндай симптомдармен жиі шақырады және науқастармен жиі байланыста боламыз. Сондықтан қауіпсіздік үшін, бұл өзіміз үшін және өзіміздің отбасымыз балалары үшін, яғни ауру қатерден сақтану үшін әрине дұрыс деп ойлаймын. Ақтөбе облысына жеткізілген 1000 дана вакцинаның барлығы медицина саласы мамандарына бөлінген. Онда да ниет білдірген жандардың созылмалы дерті жоқ, денсаулығы мығым болуы тиіс. Дәрілік затты салдырар алдында терапевттің қабылдауында болуы да шарт. Екпе қабылдағаннан кейін міндетті түрде дәрігердің бақылауында болу керек. Кем дегенде жарты сағат осы бөлмеде отырады және де дене қызуын өлшеп, міне көріп тұрғандарыңызда және де қан қысымын кезекші терапевт бақылауы тиіс. Мөлдірде осы жерде екен. Қалыңыз қалай, осы бірінші екпе мен екінші кезеңінің айырмашылығы болды ма? Қазіргі таңда жағдайым жақсы, ешқандай айырмашылық жоқ, ауыртпалықсыз, жақсы вакцинация жақсы өтті. Кезекші терапевттің алдында міне шұғыл медициналық көмек көрсететін барлық құрал саймандардың бар екендігін байқап отыр. Дегенмен де сұхбаттасып көрейік. Осы екпе алған азаматтардың арасында жағдайы күрт мүшкіл тартып, немесе оған жедел медициналық көмек көрсету қажет болған жағдай болды ма? Ондай жағдайлар болған жоқ. Алғашқы 30 минутта біздер бақылаймыз, содан кейінгіде 3 тәулікте бақылап қарап хабарласып отырмыз. Облыс орталығында вакциналаудың алғашқы кезеңі 19 ақпан күні тәмамдалған. Осы уақыт аралығында екпе кері әсер етіп, қабылдаған жандардың кенеттен сырқаттану дерегі тіркелмепті. Дәрілік заттың ендігі міндеті қатерлі дертке қарсы иммунитетті адам ағзасында мейлінше ұзақ сақтау. На екінші дозаның айырмашылығы біріншіден, на бірінші дозада 26-шы серотип егілсе, қазір мына екінші дозада 5-шы серотип қосылып, мына біздің алған жаңағы иммунитетіміз бір жылға дейін жетеді. Наурыз айында өңірге тағы 4,5 мың дана вакцина жеткізілуі тиіс. Бұл жолы ұстаздар мен тәртіп сақшылары, халыққа қызмет көрсету орталықтары мамандарына екпе салынады. Яғни бұқара жұртшылық пен қоян-қолтық еңбек ететіндер қамтылады. Жалпы алдағы жарты жыл ішінде Ақтөбеде қатерлі дертке қарсы 150 мыңға жуық адамға вакцина егу жоспарланып отыр. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе.